жүйелерді түрлендіру және құрылымдық сұлбаларын жасау. Жүйенің құрылымдық сұлбасы немесе схемасы дегеніміз бұл жүйенің моделінің графикалық көрінісі. Графикалық көрініс болғасын жерде схеманың немесе сұлбаның негізгі элементтерімен танысайық. Жүйе көбіне динамикалық сипаттамасы бар буын немесе үзбе ретінде келтіріледі. Шартты түрде ол тік төртбұрыш және кірісіне және шығысында стрелка арқылы көрсетілген сигналдың бағыты беріледі. Тік төртбұрыштың ішіне модельдің, яғни автомат реттеу жүйесінің сипаттамасының белгілі бір моделі жазылу тиіс. Мысалға ол беріліс функциясы болуы мүмкін. Бағытталған сызықшаларға, яғни стрелкаларға сигналдардың атауы жазылады. Кейбір жағдайларда беріліс функциясының орнына жүйені сипаттайтын кез келген динамикалық сипаттама жазылуы мүмкін. Мысалға ол беріліс коэффициенті болуы мүмкін. Егер жүйенің статикалық түрде сипаттамасы берілетін болса, немесе функционалдық қасиетін суреттейтін сипаттамалы болуы мүмкін. Мысалға интеграл ретінде, яғни бұл интегралдаушы буын немесе үзбе осылай суреттеледі. Яғни жүйе тік төртбұрышты буын ретінде және оның ішіне жазылған оның динамикалық қасиеттерін сипаттайтын бір белгі, формула немесе сипаттама жазылуы тиіс. Жүйелердің келесі бір негізгі элементтерінің бірі бұл қосқыш. Қосқыш былай суреттелуі мүмкін, яғни дөңгелек және дөңгелекке бағытталған сызықтар сол дөңгелекке қосылатын сигналдардың бағытын білдіреді. Мысалы, J сигналы плюс таңбасы бар стрелкамен берілген, және U сигналы теріс таңбалы стрелкамен берілген. Бұл осы сигналдардың алгебралық операциясы осы қосқыш элементі арқылы жүзеге асады. Яғни қосқыштың шығысында осы сигналдардың айырмасы берілген. Басқаша қосқыш элементі мынадай графикалық элемент ретінде берілуі мүмкін, яғни секторларға бөлінген дөңгелек. Мұндағы боянған сектор қосқыштың алу, яғни азайту операциясын орындайды дегенді білдіреді. Яғни G сигналы, U сигналы қосқыштың секторларына бағытталған, мұндағы боялмаған секторге G сигналы келіп тұр, яғни ол оң таңбалы болады, ал U сигналы боялған секторге бағытталатын болғандықтан бұл сигнал азайтылады. Сондықтан қосқыштың шығысында E сигналы G және U сигналдарының айырмасын береді. Басқаша мінекей қосқыш бояусыз секторлері бар. Дөңгелек арқылы берілуі мүмкін, мұнда G және U сигналдары алгебралық түрде қосылады. Басқаша қосқышта мынадай нүкте арқылы берілуі мүмкін, мұнда бағытталған стрелкалар сигналдарының таңбасы арқылы көрсетіледі. Яғни G плюс сигнал арқылы, U теріс сигнал арқылы, яғни қосқыштың дөңгелектің нүктенің шығысында
осы сигналдардың айырмасы бар. Бұл қосқыш элемент. Енді осы динамикалық буындардан және қосқыш элементінен тұратын графикалық кешен бізде автомат реттеу жүйелерінің құрылымдық схемасын береді. Құрылымдық схемалардың, яғни оларды құрайтын буындардың түрлендіруінің бірнеше негізгі амалдары бар. Енді осы амалдарды мұқият қарастырайық. Біріншісі, автомат реттеу жүйелерінің буындарын тізбектей қосу. Егер автомат реттеу жүйелерінің буындары бірінен соң бірі тізбектей жалғанатын болса, мінекей суреттегідей, олардың толық беріліс функциясы осы элементтердің көбейтіндісіне тең. Бұл буындарды қосудың негізгі бір түрлендірудің әдісі. Екінші буындарды қосудың әдісі бұл параллель қосу. Яғни буындар параллель түрде осылай суреттегідей қосылатын болса, олардың толық беріліс функциясы осы жүйені құрайтын беріліс функцияларының қосындысына тең. Яғни жүйені құрайтын буындар параллель қосылатын болса, олардың беріліс функциясы осы жүйедегі сол буындардың беріліс функциясының қосындысына тең. Құрылымдық сұлбаларды жасау кезіндегі үшінші маңызды қосылыстардың бірі бұл кері байланыс немесе буындарды қарсы параллель қосу деп аталатын амал жиі кездеседі. Оның екі түрі болады. Біріншісі теріс қарсы байланыс деп аталады. Теріс қарсы байланыс жалпы кері байланыс мынадай түрде жүзеге асады. Яғни мұнда жүйеде кейбір буындар оң бағытта, яғни солдан оңға қарай сигналдың өтуін қамтамасыз етеді, ал кейбір буындар сигналдың кері қарай жүруін қамтамасыз етеді. Және олар осылай қосқышқа жалғануы мүмкін. Бұл сұлбада бірінші беріліс функциясы арқылы тура бағыттағы сигналдың өту жолы берілген. Ал екінші беріліс функциясы арқылы сигналдың кері қарай өту бағыты көрсетілген. Онда кірістік сигнал G, шығыстік сигнал Y, реттеу айнымалысы. Енді теріс кері байланыс арқылы шығыстағы реттеу айнымалысын жүйенің алдына беру қажет. Y сигналын W2 беріліс функциясы арқылы қосқыштың боялған секторына енгізеді. Мұнда екінші беріліс функциясының шығысында пайда болған сигнал Z деп белгіленген. Яғни G-Z E қателік сигналын береді бізге. Енді осылай берілген күрделі қосылыс түрін зерттеу үшін оның толық беріліс функциясын табуға жет. Ол үшін шығыстық сигналдың тура бағыттағы аппараттың каналының формуласын, яғни арнасының формуласын жазып алуымызға жет. Ол Е қателік сигналының бірінші беріліс функциясына көбейтіндісі болып келеді. Және қосқыштың шығысындағы Е сигналы, қателік сигналы бұл екі сигналдың айырмасы екенін ескерсек, шығыстық сигнал мынадай түрде беріледі. Және мұндағы Z сигналы екінші беріліс функциясы мен шығыстық сигналдың көбейтіндісі екенін ескеру қажет. Сонда шығыстық сигналдың формуласы мынадай түрге келеді. Енді осыдан алгебралық жолмен Y-тің мәнін табатын болсақ, және беріліс функциясының анықтамасына сәйкес шығыстық сигналдың кірістік сигналға қатынасы бізде жүйенің толық беріліс функциясын береді.
Яғни теріс кері байланыс бар жүйелер үшін формула мынадай түрде беріледі. Енді формуламен қалай жұмыс жасау керектігін талқылайық. Егер теріс кері байланыс берілетін болса, мұндай жүйенің толық беріліс функциясы міндетті түрде бөлшек арқылы беріледі. Бөлшекте алымына, яғни бөлшектің алымына тура бағыттағы сигналдың беріліс функциясы жазылады. Мінекей. Ал бөлшектің бөліміне міндетті түрде бір саны, одан кейін плюс таңбасы, егер қосқыштың ішінде боялған сектор болатын болса. Және тура және кері бағыттағы беріліс функцияларының көбейтіндісі жазылуы тиіс. Келесі кері байланыстың түрі ол оң қарсы байланыс немесе оң кері байланыс. Бұның құрылымдық сұлбасы дәл қарсы кері байланыстың сұлбасындай. Негізгі айырмашылық бұнда қосқыштың барлық секторлары боялмаған, яғни сигналдың қосылыстары келеді қосқышқа. Бұнда бірінші беріліс функциясы арқылы тура сигналдың бағыты беріледі, және екінші беріліс функциясы бойынша сигналдың кері бағытталған каналы, арнасы жасақталады. Енді мұндағы кірістік сигнал G, шығыстық сигнал Y, және Y сигналы кері байланыс арқылы сұлбаның басына жеткізіледі. Мұнда Z сигналы арқылы. Және қосқыштың шығысында E, екі сигналдың қосылысы пайда болады. Осындай оң кері байланыстың толық беріліс функциясын табу теріс кері байланыс толық беріліс функциясының тапқанмен бірдей, яғни алгоритм дәл жаңағы әдістегідей. Шығыстық сигнал жазып аламыз, кері байланыстағы сигналдың мен екінші беріліс функциясы арқылы жазып аламыз, және оны алдыңғы формула енгізу арқылы және беріліс функциясының анықтамасын пайдалану арқылы жүйенің толық беріліс функциясы мынадай түрде жазылуы тиіс. Яғни оң кері байланыс жасалған кезде мынадай формуланы қолдануымыз қажет. Бұндағы басты ерекшелік жүйенің бөлімінде орналасқан таңба теріс болып келеді. Бір мен каналдар беріліс функцияларының көбейтіндісінің арасындағы таңба теріс. Бұл қосқыштың секторына байланысты, яғни қосқыш алу командасын орындамаған кезде пайда болады бұл формула. Яғни жүйенің алымына тура бағытталған каналдың беріліс функциясы жазылады. Жүйенің бөліміне, бөлшектің бөліміне бір минус және тура және кері каналдардың беріліс функцияларының көбейтіндісі жазылады. Ескеретін жай, бұндағы оң кері байланыс жасалған кезде бөліміндегі элементтердің арасындағы таңба теріс болуы қажет. Осындай үш түрлі негізгі буындарды қосу және олар түрлендірудің амалы бар. Енді мысал ретінде осының нәтижесін қарастырайық. Бірінші мысал бізде автомат реттеу жүйесін толық беріліс функциясын табуға жет, егер жүйе келесідей сұлба арқылы берілетін болса.
Яғни сұлба осындай күрделі. Бірінші беріліс функциясы, екінші, үшінші, төртінші. Көріп отырғандай, мысалда сұлбаның бетінде бізде параллель жалғану бар, кері байланыс, және кері байланысымыз теріс кері байланыс болып отыр. Және тізбектей қосу амалдар бар. Сигналдарымыз кірістік сигнал G, шығыстық сигналымыз Y. Енді ең басты жүйе құрамындағы буындарды алдыңғы көрсетілген амалдар арқылы түрлендіреміз. Ондағы бірінші орындалатын амал, төртінші және екінші буын параллель қосылған. Сондықтан олардың толық беріліс функциясы, олардың беріліс функцияларының қосындысына тең. Және бұл буынды 24 деп белгілеп аламыз. Яғни пайда болған беріліс функциямыз жүйенің сұлбамыз келесідей болады. Яғни W1, жаңағы екі параллель буындардың орнына 24 буыны пайда болды. Және үшінші беріліс функциясының жазбасы. Сигналдарымыз дәл солай қалды. Енді сұлбада көріп отырғандай, бірінші және 24-ші беріліс функциялары тізбектей жалғанған. Яғни, олардың толық беріліс функциясы, олардың көбейтінісіне тең. Біз 24-ші беріліс функциясын енгізу арқылы, олардың көбейтінісін енгіземіз сұлбаға. Және ол келесідей болып жазылады. Кірістік сигналымыз G, шығыстық сигналымыз Y, үшінші беріліс функциямыз кері. Арнада орналасқан және алдыңғы бірінші және 24-ші беріліс функциясының орнына 124-ші беріліс функциясы пайда болды. Ал енді жүйенің соңғы амалы ретінде пайда болған беріліс функциясы мен үшінші беріліс функция арасындағы байланыс теріс кері байланыс болып отыр. Сондықтан жаңағы көрсетілген формуланы қолдану арқылы жүйенің толық беріліс функциясын жазып алуымызға мүмкіндік береді. Яғни бөлшектің алымында тура бағытта орналасқан каналдың беріліс функциясы жазылған, ал жүйенің бөлшектің бөлімінде бір қосу тура және кері каналдардағы беріліс функцияларының көбейтіндісі плюс таңбасы қосқыштың теріс секторы бар екендігін білдіреді. Сонда біздің толық беріліс функциямыз мынадай түрде жазылады және өзіміз енгізген беріліс функцияларының орнына оларды орайтын беріліс функциялардың мәндерін жазуымыз тиіс. Яғни толық жауап мынадай болады. Яғни 24-ші және 124-ші беріліс функцияларының орнына олардың жүйенің құрамындағы беріліс функцияларының мәндерін жазып шықтым. Осындай түрде жүйенің құрылымдық сұлбаларын түрлендіру амалдары атқарылады. Енді өздік жұмыс ретінде арнайы әдебиетті қарастыру арқылы құрылымдық сұлбаның элементтерін орын алмастыру шарттарын зерттеп келеміз. Бұл амалдарға жататын шарттар ол қосқышты немесе жүйенің буындарын сұлбаның бір жағынан басқа жағына орналастыру. Осы тақырыпты өздік жұмыс ретінде орындап келеміз. Сау болыңыздар!